Құрама Штаттардағы бала асырап алудың машақаты. ProPublica басылымы жетімдерді қорғау тиіс жүйенің құрбаны болған балалар туралы баяндайды. 15 жасында Молли мен оның сіңілісі Хейвеннің анасы көз жұмды. Заң бойынша олардың ендігі қамқоршылары болып әкесі мен әжесі белгіленіпті. Алайда бұл екеуінің балаларды тәрбиелеуге қауқары да шыдамы да жетпеген. Ұрып-соғу жиілеп, ақырында Молли өз-өзіне қол жұмсамақ болады, деп тәптіштейді басылым тілшісі Лизи Престер. Әлеуметтік қызметкерлер бұл оқиғадан кейін қыздарды туған әкесі мен әжесінен алады да екеуін басқа екі отбасыға бөліп береді. Дәстүрлі әлеуметтік қамсыздандыру жүйесі баланың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қамқорлық қалған отбасын ұдайы назарда ұстайды. Мұндай жанұя федералдық бюджеттен ақша алады, ал әлеуметтік қызметкерлер балалардың жағдайын үнемі тексеріп отыруға міндетті. Бірақ соңғы 10 жылдықта ақшта жасырын патронаттық тәрбиеге жүгінушілер көбейді. Әлеуметтік қызметкерлер міндеттерін орындай алмаған ата-аналарды туған балаларын өздеріне таныс адамдармен тұруға жіберуге көндіреді. Әдетте сотпен қорқытып мәжбүрлейді, дейді тілші. Ал олардың дені бұл жүйенің балалардың мүддесін қорғамайтынын білмейді де. Көптеген штаттарда департаменттегілер онсыз да ата-анасынан қамқор көре алмаған балалардың болашағын емес, істерді тезірек жабуды ойлайды. Жыл сайын 250 мың ұл мен қыз ресми асырап алынса, тағы 250 мыңы көлеңкелі жүйе аясында өзге отбасыларға көшеді. Тек Техас штатының өзінде 2014 жылы үкімет қызметкерлері шамамен 34 мың баланы бейресми жүйе арқылы жайғастырыпты. Бұл деректер 2015 жылы осылайша отбасыларға көшірілген екі баланың өлімінен кейін жарияланды. Тынық мұхитта жүзген қоқыс аралдағы тіршілік иелері ғалымдардың кезекті зерттеуі туралы BBC арнасы баяндайды. Америкалық ғалымдар тынық мұхиттың солтүстігінде су бетінде қалықтап жүрген алып пластик қалдықтар жиынтығын назарға алды. Бұл қоқыс арал көптеген жануарлардың мекеніне айналыпты. Ғалымдар бұл жерден диаметрі 5 сантиметрден асатын пластик заттарды тапты. Оларды зерттей келе қалқымалы қоқыстың 90%-інде жануарлар мекен дейтіні белгілі болды. Мұхитті кезген бұл қалдықтардан актиниялар, ұсақ теңіз жәндіктері, моллюскалар мен шаяндар табылды. Әлемдік мұхиттарда мұндай орасан зор пластик жиналған кем дегенде 5 қоқыс арал бар, деп түсіндіреді зерттеу авторы, Смитсон қоршаған ортаны зерттеу орталығының докторы Линси Харам. Бұл жолы ғалымдар зерттеуіне іліккен тынық мұхиттағы алып қоқыс жиынтығы олардың ішіндегі ең ауқымдысы. 1,5 миллион шаршы шақырым ауданды алып жатқан қоқыс аралда шамамен 79 мың тонна пластик қалдығы бар. Бұл заттардан табылған ағзалардың дені ашық мұхитта тіршілік ететіндер. Алайда тек жағалауға ғана тән түрлердің бұл аумақта анықталуы ғалымдардың таңданысын туғызды. Экологтардың болжамынша 2020 жылға қарай қоршаған ортаға шамамен 25 миллиард тонна пластик қалдық шығарылады, деп қортындылайды BBC. Букингем сарайындағы шай. Оны демдеудің қырсырымен Daily Express өз оқырмандарымен бөлісіпті. Этикет бойынша сарапшы және ханзада Чарльз Уильям мен Гарридің бұрынғы қызметшісі Грант Харольд патшайымның шайға деген қалауы туралы айтты. Сонымен шай ішетін адам саны қанша болса, сонша қасық шай жапырақтарын және қосымша тағы бір қасығын ақманға салыңыз. Шай жапырақтары немесе түйіршіктері шынаяққа түсіп кетпеуі керек. Ол үшін міндетті түрде сүзгі қолданыңыз. Ыдыстың аузы мұрнынан шығарып құюға да болмайды. Бергамот дәмді Эрл Грейді ұнатсаңыз, сүт немесе лимон тілімін қосуға болады. Букингем сарайында шайды араластыру тәртібі де қатаң реттеледі екен. Сағат тілінің бағытымен араластырудың қажеті жоқ. Қасықты әрлі-берлі ақырын 1-2 рет жылжытсаңыз жеткілікті, дейді тілші. Стэнфорд университеті виртуалды шындық режимінде білім беруді бастады, деп хабарлайды оқу орнының сайты. Курс виртуалды адамдар деп аталады. Ол заманауи технологияларды дамытуға арналған. Оқу процесі онлайн режимде өтеді. Студент VR құрылғылары орнатылған шлем киюі тиіс. VR гарнитурасын пайдаланғаннан кейін қатысушының бас айналмауы үшін әрбір сабақ 30 минутқа ғана созылады.